Елбасы ауылдық жерлерге барып, жұмыс тегісі келетін жастарға да қолдау көрсетуді күшейтіп, бұл мақсатта дипломмен ауылға бағдарламасының аясын кеңейту қажеттігін айтқан еді. Қазірдің өзінде осы бағдарлама бойынша талай жас ауылдарға барып, жемісті еңбек етіп жүр, сондай қарағандылық жастарда қырдағы елдің тірлігін түлетіп, әр салада белсенділік танытуда. Енді елбасының тапсырмасына сай дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша қамтылатын мамандықтардың тізімі ұлғайтылып, шалға елді мекендерге көшіп баратын жастарға төленетін жәрдемақының мөлшері арта түседі. Руслан Нұрланұлының бейнематериалын көрейік. Мемлекеттік қолдаудың арқасында ауылға барып табысты еңбек етіп жүрген жастар аз емес. Ерлі зайыпты Олжас пен Дананың 4 баласы бар. Олар Қарағанды қаласынан Нұра ауданына қарасты Қайнар ауылына 2016 жылы көшіп келді. Екеуі де дипломмен ауылға бағдарламасымен жергілікті мектепке тарих және ағылшын тіліне мұғалім болып жұмысқа орналасқан. Кенже ұлдары қазір ауылдағы жаңа балабақшаға барады. Өбекжайды осындағы фермер жерлестеріне тарту ретінде салып берген. Таңертен 8-ден әкелгенмен кешкі сағат 6-ға дейін біз алаңсыз жұмыс істейміз. Мектепте күнара бізде спорттық секциялары орналасқан. Және де ауылымызда бізде спорт комплекс бар. Ол жерге қазақша күреске барады. Сенбі жексенбі сайын балалар бассейнге түсуге мүмкіндіктері бар. Осы ауылға келгенмен бірде бір өкінген жоқпын. Осының барлығы қолымызда болғаннан кейін біз ең дұрыс нағыз шешім қабылдадық деп ойлаймын. Осылайша аз уақытта ауыл тіршілігіне бейімделіп кеткен жас отбасы қазір мына үйде тұрады. Бұл баспананы жергілікті шаруа қожалығының басшысы алып берген. Жалпы ауылда 1300 тұрғын бар, дені жастар. Былтырдың өзінде Қайнарға 15 жас маман келіпті. Жанып кетеді ме деп, жаңағы диплом зіре оқыдық па, сол мамандықпен жұмыс істейік деп екеуміз сол келісім келіп, бір жағынан балаларға да жақсы болады, жағдайымыз кішкене түсіріп, көтеріп алдық енді. Good morning, students. Good morning, Thank you, sit down, please. Арайлым Егіліқова 2011 жылы оқуын тамамдаған соң Қарқаралыдағы Мартбек Мамыраев атындағы ауылға отбасымен көшіп келді. Үш баланың анасы қазір осы Әлбек Бүркітбаев атындағы нөмір 12 орта мектепте ағылшын тілінен сабақ береді. Қазіргі сарықтап жатқан заманда ағылшын тілін ауылды жерлерде көп қалып қояды балалар қараңғыда. Сол үшін балалардың ой өрісін кеңітейік деп сондай мақсатта ауылға кеп жұмыс істеп жатырмыз. Ауылға баратын жастардың қатары енді бұдан да арта түспек. Президент кешегі форумда дипломмен ауылға бағдарламасын қайта қарастырып, оның уақыт талабына сай тиімді тетіктерін іске қосуды жүктеді. Ауыл ел бесігі жобасы аясында инфрақұрылымды дамытып, жергілікті жерлердің кадрлық әлеуетін күшейте түсуіміз керек. Осыған орай жаңа айтылды, сөйлеген сөздерді дипломмен ауылға деген ұсынысымен енгізген болатын кезінде осының тізімін кеңейтуге ұсынамын. Көшіп барған үшін жастарға жәрдемақы бұрын 70 айлық есептік көрсеткіш болатын. Соны 100 айлық көрсеткішке дейін жоғарылату керек. Бағдарлама бірінші кезекте жастар арасында жұмыссыздықты жоюға сеп болды. 2018 жылы Қарағанды облысында 23 мыңнан астам жас түрлі мемлекеттік бағдарлама игілігін көрген. Басым дені дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы жұмыс орналасқан. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.